Selamatsızlar mı, kürmetli studentler? Biz bugün Kazakistan'ın yeni zamandağı tarihi pәні boyunca ders sabahların odaları jalgastıramız. Bugünkü ders sabahının takırıbı 19-cı ғасырдың екінші жартысындағы Ресей империясының Қазақ даласындағы әкімшілік реформалары деп аталады. Бұл екінші дәріс. Тақырып бойынша қаралатын мәселелер, әкімшілік басқарудағы өзгерістер, рухани мәдени өмірдегі өзгерістер. Біз өткен сабақта жалпы Қазақ даласында қабылданған ережелер жөнінде айтқанбыз. Оның өзіндік ерекшеліктері, немесе сол 1867-68 жылғы уақытша ережемен 1886-1891 жылдардағы Түркістан өлкесін басқару жөніндегі дала ережесі бағытындағы өзара байланыстылық, ерекшелік өзгерістер жөнінде талдау жасағанбыз. Бүгін осы реформалардың жалпы әкімшілік басқарудағы, жалпы қазақ қоғамының рухани мәдениеті өміріндегі ықпалдары жөніндегі мәселелерге тоқталамыз. Жалпы Қазақстандағы 1867-68 жылдардағы реформа патшалық Ресейдің отаршылдық саясатының маңызды бөлігінің бірі болып табылады. Өйткені ол әкімшілік құрылыс, жер қатынастары, сот құрылысы, сондай халыққа білім беру, дін мәселелері сияқты қазақ қоғамының шешуші салаларын бәрін қамтыған болатын. Реформалардың ең басты және негізгі міндеті Қазақ даласын Ресейдің басқа бөліктерімен бірте-бірте қосып жіберу үшін Ресейге бағынышты халықтарды бір жүйесінің құрамына біріктіру болып табылды. Сөйтіп жергілікті ақсүйектерді биліктен ысырып тастап, ру басшыларын әлсіретіп, ойға алған іс-шараларды оңтайлы жолмен оңай әрі тез жүзеге асырып отыру болды. Жалпы алғанда реформалар патшалық үкіметтің Қазақ даласының жершілдікті жергілікті тұрғындарын және аймақтың табиғат байлықтарын еркін пайдалану үшін орыс капиталына анағұрлым тиімді жағдай қалыптастыру әрекетінен туған еді. Экономикалық шаралар негізінде қазақтардың қыстауы мен жайлаулық жерлерін мемлекет меншігіне кесіп, қазақ әскери бөлімдері мен орыс шаруаларын орналастыру үшін артық жер мөлшерін анықтау ісіне экспедициялар жабдықталды. Мұның өзі қазақ жерін пайдалануынан алып, барша қазақтың жерін Ресейдің мемлекеттік меншігі деп жария ету арқылы Қазақстанның империя отарына айналғандығын дүниеге паш ету болып табылды. Енді біз өткен сабақта осы реформалардың немесе ережелердің баптарына тоқтап, сол баптарында Қазақ жерінің бұдан былай мемлекеттік меншік болып жарияланғандығы жөнінде айтқанбыз. Ал онда тұратын қазақтар сол жерді уақытша пайдалану, жалға пайдалану бағытында әрекеттеп дегенбіз. Бұның өзі белгілі бір дәрежеде сол патша үкіметінің отаршылдық саясатының көріністерін көз алдымызға келтіреді. Бөлшектеулер мен басқаруға өзгерістердің енуінің себептері анық көрінді осы реформа барысында. Бұл туралы профессор Сүлеймеров патшалық үкіметтің ойынша Қазақстан жерін түрлі генерал-губернаторлықтар мен әскери округтарға бөлшектеу қазақ халқының ұлттық бірлігінің қалыптасу жолына кедергі болып, қазақ халқын орталық езгіде ұстауды жеңілдетуі тиіс еді деп көрсеткен еді. Міне осы пікірден ақ белгілі дәрежеде
Atçı hükümetinin негізгі мақсат міндеттері көрініп отыр. 1867-68 жылдарда реформалардағы басты бағыттардың бірі ол Қазақстанда күшті әскери бюрократтық аппарат құру болып табылды. Ол аппарат әр түрлі жеңілдіктерге, анағұрлым жоғары еңбекақы, екі есе төлем, қызметтен босаған кездегі жоғары зейнетақыға қызығатын чиновниктерден құралды. Енді бұның өзі жалпы түсінікті. Өйткені кез келген уақытта қазақ өлкесін басқару белгілі бір дәрежеде ол оңайға соқпайды. Сондықтан осы істі жүзеге асыруларға, оларға мықты әскери бюрократтық аппарат керді. Оларға, мысалға, жеңілдіктер беруден ешқандай тайсынбады, керісінше қолдап отырды. Келесі бір зерттеуші ғалым Жиреншин, отаршылдық әкімшілік аппараты қазақ даласының жағдайынан бейхабар, білімі таяз адамдардан ең бастысы өз қызметін өмірдегі өтпелі кезең деп санап, сол уақыт ішінде тез ауқаттанып алуды көздеген офицерлерден жасақталған болатын. Генерал-губернаторлықтардың басты басқару аппаратын генерал-губернатор, оның кеңсесі және тапсырма орындаушы чиновниктерден құрды. Генерал-губернаторлар әскери және азаматтық билікті толығымен өз қолдарына жұмылдырды. Сонымен қатар қазақ даласындағы әкімшілік құрылысының принципі жаңа отаршылдық реформа бойынша билікті толығымен әскери ведомствоның қолына беру болды деп патшалық үкіметтің құйтырқы саясатының табиғатын айқында ашып көрсетіп береді. Міне осы пікірден де біз жоғарыда айтылған пікірмен үндес жатқандығын және патша үкіметінің негізгі мақсат міндетін айқындап көрсетеді екен. Бұл тұстағы генерал губернаторлардың билік шараларын іске асыратын басқару жүйесі мынадай үш бөлікке бөлінеді, яғни облыстық басқармалар, уездік басқармалар және жергілікті басқармалар. Облыстық әкімшіліктің басқарма басшылығында әскери және азаматтық билік ететін әскери губернатор тұрады. 1868 жылғы ереженің 22-23 бабында дала облыстардың әскери губернаторлары, облыстардағы әскери губернаторлары, облыстағы әскери қолбасшыларға кеңестірілетіні көрсетілген және де олар өз облыстарының аумағында орналасқан қазақ әскерлерінің тағайындалған атамандары болып саналды. Облыстар өз кезегінде уездерге бөлінді, уез басқармасының басшылығына орыс чиновниктерінің ішінен облыстық әскери губернатордың ұсынысы бойынша генерал-губернатор бекітетін уез бастығы тағайындалады. Жаңа әкімшілік жүйе бойынша уездегі барлық билік жүйесі толығымен уез бастығының қолына шоғырландырды. Ереженің 42-65 баптары бойынша уез бастықтарына мынадай міндеттер жүктеледі. Жергілікті басқару орындарына жүктелген міндеттердің орындалуын қадағалау, уезде тыныштық және тәртіпті сақтау, алым-салықтың жиналуын бақылау және халықтың денсаулығын сақтау. Уезде орналасқан әскери бөлімшелер, мекемелер мен бекіністер уез бастықтарына бағынышты болады. 1867-68 жылғы реформа ел мен жерді басқарудағы патшалық үкіметтің алғашқы буыны болып табылатын жергілікті басқармаға көп көңіл бөледі. Әрбір уез болыстарға, ал болыстар ауылдарға бөлінеді. Федоров Қазақстан патша үкіметінің отарапты еңбегінде патшалық қазақ тұрғындарының орталықтарын әдейі бөлшектеді. Барлық басқару жүйесін бөлшектеу арқылы қазақ халқының мәдени дамуын тежеп, халықты қараңғылықта ұстауды көздеді деп көрсетеді. Бұл пікірде жоғарыдағы пікірлерін білдірген ғалымдардың пікірлерімен үндеседі. Бір сөзбен айтқанда, бұл реформалар қазақ халқының я қазақ қоғамының жағдайы үшін емес, оның әл-ауқатын көтеру үшін емес, тек қана бір ғана мақсатты, яғни отарлау мақсатында болғандығын айқындайды. Уездер территориялық белгі бойынша бір болысқа 1000-2000 үй киіз үй және бір ауылға 100-200 дейін киіз үй кіретінде болып есептелген болыстар мен ауылдарға бөлінеді. Болыстар шаруашылық жағынан біріккен ауылдардан тұрды. Осыған байланысты жаңа жағдайда
Kazaklardan Ruhlu katnaslar boyunca tarihi bölünü zanlı türde joylat. Ru basında aksakal turganda onun sözüme ise büyülük küşke iyi jardayda patçı kubetin dala tanıştırışının korkuğu zanlı nerce olatın. Şimdi bu arada tüsünükte. Bu ağıldarga uyuzdergi bölü burungu kazak oğamda kalpastan bana ru taypalık birleştiklerin negizim bize. Tüsünükte ya. Al bunun negizin buzul degenimiz ne? Kez kelgen meseledegi misalga kazaklardan birıngay bir ortalıktan jüyelengen özlerinin ustanımdar bolmaydı degen söz. Graf Palin'in Türkistan aymağı tekseru jönünde esep beruinde bul çaranı iske asırudagı maksat rulardan ülken aymakta bir kalıpta ornalaspawı. Äkimçilik baskaru jüyesine kederge tuğuzdı. Yani köp degen birikken ru basında ru aksakallar turgan jagdayda dala tanıştığın ustap turuda köp kıyınlıktar tuğuzu mümkün dedi. Mümkün edi dep sonday biyliktin küçtülük sebebin tap basıp jazmudu osını aygattap beredi. Elge süyengen ru bası kei jagdayda äkimçilik talaptardı orundamau da abden mümkün ekeni şındık boldı. 1867 жылғы ережен 85-ні бабына сәйкес болыстардың басында қазақтардың сайланған болыс басқарушылары ал ауылдардың басында сол сияқты сайланатын старшындар болды. Ережеде болыстық және ауылдық старшындарды халық сайлайды деп нақты көрсетілген. Бір қарағанда сайлау демократиялық негізде жолға қойылған болып көрінуі мүмкін. Бірақ іс жүзінде патша үкіметі сайлауды өз мақсатына орай жүргізіп отырды. Сайланған болыс басқарушыларын облыстық әскери губернаторы ал ауылдық старшындарды уезд бастығы бекітетін еді. Міне бұның өзінде белгілі бір дәрежеде негізгі мәселені айқындатады. Ол осындай демократиялық нышан бергенмен айналып келгенде бұндай басшыларды тағайындау, сайлау бәрібір өздерінің қолынан өтетіндігін көрсетеді. Реформаларды жүзеге асыруда патша үкіметі саяси экономикалық іс шаралармен қатар өлкені мәдени және рухани жағынан да отарлауға басты назар аударды. Халыққа қарсы ісі патшалықтың сыртқы саясатының үлкен де маңызды саласы болып табылды. Бұл сала патша үкіметі отарлау саясатының өзекті құралы десе де болады. Бұл саясат Ресейдің қарамағындағы ұлттарды біртіндеп христиан дініне кіргізу арқылы орыстандырып, сөйтіп империяның тұтастығын арттыруға арналған еді. Осыған сай 1867-68 жылдардағы реформада халық ағарту ісінде жүргізілетін шаралар жан жақты қарастырылды. Сол құжаттар бойынша уездік қалаларда бастауыш мектептер ашу көзделген, дала тұрғындарына бастапқы білім беру үшін алғашқы кезде уездік басқарма орналасқан жердің бәрінде ұлт айырмашылығына қарамастан ортақ мектеп ашу керек. Оның осыны негізге ала отырып, талай мектептер, гимназиялар ашылды. 1868 жылы ереженің 251-ші бабында діни істер Орынбор муфтиінің қарауынан алынып, азаматтық басқарманың қарамағына беріледі. Молдалар сайланатын болды. Оларды бекітіп тұтқасы орыс әкімшілігінің қолына тиді. Бұл арада да жоғарыда айтылғандай мәселелер көрінеді. Белгілі дәрежеде діни мәселеге де үкімет араласады, молдалардың сайлануының өзіне де олар тікелей араласып отырған. Елде орын алып отырған территориялық әкімшілік үрдістер Қазақстанның әлеуметтік экономикалық дамуына айтарлықтай өзгерістер әкеліп, отарлық саясаттың жаңа салық жүйесін енгізді. Қазақстанда отырықшылық пен жер шаруашылығының көлемінің ұлғайғандығына қарамастан салық төлеушілердің басым бөлігін көшпенділер құрайды. Мәселен, 1880 жылдары 90.5% құраса, 1897 жылы 82%-ке жетеді. Міне осы жоғарыда айтылған мәселелерге немесе реформаның баптарына талдау бере отырып, біздің көзіміз жеткен қандай мәселелер? Яғни барлық жағынан алып қарағанда осы реформалар, яғни қабылданған уақытша ережелер белгілі бір дәрежеде патша үкіметінің
Kazak koğamın, Kazak dalasın odan eri otarlau, olardın baskarı jüyesinde, Resil baskarı jüyesinde yengizu, olardı uyezlerge bolsa avuldarga bölüp, barugı dastırlı kalıptaskan, misalga ruluk, taypalık, birlesiklerdi ıdıratu, sol arkılı özleri Kazak dalasın yerken jeñil baskaruu kamsamasız etken bolup tanılardı. Бүгінгі сабағымыз осы, көңіл бөліп тыңдағандарыңызға рахмет.